Солтүстік Қазақстан облысында жатақхана тапшы. Облыс орталығы Петропавл қаласында білім алып жүрген 11 мың студенттің тек 3 мыңы ғана қазір жатақханаға орналасқан. Қалғандары жалдамалы пәтерлерді жағалап жүр. Жергілікті билік елбасының жастарды жатақханамен қамтамасыз ету туралы тапсырмасын шұғыл кіріскенімен жақын арада бұл өзекті мәселенің шешіле қоятын түрі жоқ. Солтүстіктегі әріптесім Сағындық Сәбитұлы мәселені рет-ретімен баяндап берсін. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне серпін бағдарламасы арқылы келген 4-ші курс студенттері биыл жатақханадан қағылды. 20 мың теңге стипендияны не тамаққа, не пәтерге жетсе алмай, енді қиналып жүрміз, дейді жастар. Студенттер жатақхана проблемасын камераға ашық айтудан қорқады. 4-ші курста бізді оңтүстіктен келген студенттердің саны көп болғандықтан 4-ші курстарда общагадан шығарды. Общагада тұрмайсыңдар деді. Бұл общаганың проблемасы шешіледі. Сентябрьдің 10-ына дейін шешіледі деп айтты. Оны бізге тұрасыңдар общага деді. Бірақ біз барамыз онда? Жоқ. Барғанда айтады бізге. Бір комнатада 4 адамнан тұрады. 4 қыздан тұрады. Бұл да біз солай тұрдық. Биыл бізге айтады 5-ші, 6-ші, 7-ші адам болып тұрыңдар деді. Жатақханаға біз жылына 30 мың теңге төлесек, ал пәтерде біз айына 65 мың теңге төлейміз. Әрине ол бізге студент болғандықтан ол қиын оны төлеу. Ал университет басшылығы алыстан келген студенттердің барлығын жатақханаға орналастырдық дейді. Мәселені шешу үшін биыл қалалық әкімдік жер телімін бөлді. Ол жерге 1200 орындық жатақхана салынбақ. Строительство и ввод в эксплуатацию. Жаңа жатақхананы 2020 жылы қолданысқа енгіземіз деп жоспарлап отырмыз. Бұған қоса биыл 10 оқу корпусының үстіңгі қабаттарында 150 орындық жатақхана ашпақпыз. Бірақ әлде болса жатақхана жетіспеушілігі мәселесін шешкен жоқпыз. Петропавлда бір университет 12 колледжі бар. Арнайы оқу орындарында да жағдай мәз емес. Ауылдан келген 4000-ден астам студенттің тек 1,5 мыңы ғана жатақханада тұрады. Құрылыс басқармасының бастауыменен бүгінгі күні сметалық жоба жасалынып жатыр. 3 колледжге арналған, ол музыкалық колледжге, медициналық колледжге және де спортқа арналған. Жергілікті билік қанша тырысқанымен жатақхана құрылысына кемінде 2 жыл қажет. Оған дейін студенттерге тамыр-танысын сағалауға, болмаса пәтер жалдауға тура келеді. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы.